Жедел ақпарат. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Қазақстанда және әлемде болып жатқан жаңалықтар алғашқылардың қатарынан білгіңіз келсе, лайк және подписаться таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Марғұлан Нұрлан Өнербаевтың ұлы болғанымыз үшін қатты қысым сеземіз. Жібек жолы телеарнасының «Бүгін лайв» бағдарламасына Нұрлан Өнербаев пен оның ұлдары қонақ болды. Өнер иесінің қос перзенті де әкесінің жолын жалғастырып жүр деп хабарлайды Казнұр кз. Мен сонау 1978 жылы оқу бітіріп, мамандық таңдар кезде ата-анам ешқандай талап қоймаған. Мамандығымды өзім таңдадым. Мен де балаларыма ондай талап қойған жоқпын. Әсіресе Мақсатқа. Мақсаттың алғашқы мамандығы экономист. Одан кейін заңгерлікті оқыды. Бұл салада жұмыс та істеді. Бірақ бойда бар қасиет бәрібір жатпайды екен ғой. Баламды бәрібір өнерге әкелді, дейді Нұрлан Өнербаев. Ал екінші ұлы Марғұлан Нұрлан 5 жасынан бастап музыка саласында білім алған. Марғұланды өнерге 5 жасынан бастап баулыдық. 6 жасында Алматыдағы Байсейітова атындағы арнайы мектеп-интернатында оқуға бердік. Алтыншы сыныбында Астанаға ауысып келіп, осы жерде Шабыттың жанындағы мектепті бітірді. Кейін колледжін, сосын университетін бітірді. 18 жыл пианист ретінде оқыған мамандығының бүгін жемісін көріп, қазір шәкірт тәрбиелеп отыр, дейді. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.